hь pоптағы boys бендтер жабылып құлдырап жатса қыздар қауымы керісінше белсенділігін танытуда себебі бұл жанрға тағы бір gелls бенд қосылды топтың аты oэсiс ендеше қыздармен танысып қойыңыз Мен есімім дани мен 25 жастамын мен осы oasis тобының ә, лидері бас хореограф, э, житекши же вокалист, жене Чейнс продакшн продюсера. Менгатам Азиза, лахабатом Эйен, жасмон житаде, уэзи стобанам бастер рэперман. Меня зовут Инкар, мне 18 лет, с города Алматы, э, и я являюсь главным вокалистом нашей группы. Меня зовут Ками, э, мне 16 лет, я являюсь Макней э, и ведущим танцором группы Ойзис. өздерінің шығармашылықтарын квартет чейн студиясында биші болып бастаған ал музыкаға міне енді келіп отыр жуырда ту өздерінің алғашқы туындыларын да шығарып үлгерді аналымда көп сенделер ұшырып алма мені қолынан көресің мені тым жақсы секілді ішімнің жанында менің бе байқағандарыңыздай ә, ұлға айтылған болатын және де бұл жағдай негізі біздің өлеңімізде ә, айтылған сөздерде ә, әрбір қыз баласының басын өткен жағдай жайлы ай, ә, айтылады және де бұл предебюттық өлең біздің ең бірінші өлеңіміз болғандықтан ә, қатты сынамаңыздар дегенмен сыннан қыздар қашып құтыла алмады желі қолданушылардың кейбіреуі аруларды қазақ тіліндегі акцент үшін біраз сөкті қыздар сендер қазақ тілінен сабақ алуларың керек қанша қате бір шумақ өлеңде сәттілік әрине бірақ әннің сөздерін бесінші сынып оқушысы жазған ба тіпті бесінші сынып оқушысы ондай грамматикалық қателер жібермейді кринж бір сөзбен айтқанда біреулерің мыналарға қазақ тілі оқулығын сыйлаңдар хейт емес бірақ бастаған іске күрделі қарап әннің сөзін қатесіз жазуға болар еді бірақ қыздардың бұл пікірлерге жауабы дайын біз қазақша білеміз қазақша сөйлейміз бірақ ойымызды бірінші орысша ойлаймыз да ә, содан кейін аударамыз сол үшін кішкене қиындау болады да бізге негізінде қазақстан республикасында орыс тілде қатар жүретінін ұмытпау керекпіз және де ә, менің ойымша qpопта иә q poп ол қа, нағыз қазақ тілінде бәрі қазақ тілінде болу керек сол себепті біз оны білеміз және де үйрену үстіндеміз алайда пікір қалдырушылар басқа да ерекшелікке назар аударған ол әндегі жүзім мен кристалс топтары туралы айтылған мына сөздері жүзім түгілі өспеді ағашта ірімшіктер сахнада жүрген қыздар кетті Деп сен кристалл мен бриллиант шынжыр қайрат оларға бәрі бұйырадыбұйрад негізінде егер жүзімнің және де кристалстың жанкүйерлері і біздің өлеңді ііі дис не болмаса тағы, тағысын тағы деп қабылдайтын болса онда ол біздің жақсы жұмысымыздың арқасы және де біз і ұмытпаймыз себебі ұмытпаймыз жүзім және де кристалс ол кьюпоп тобындағы Кю-поп әлеміндегі үм, ең бірінші топтардың қатарында сол себепті біз оларды құрметтейміз және де ә, өнерлерін міндетті түрде сыйлаймыз осылайша қыздар өздерінің мәтіндеріне қарсы шығып ақталған сынақ болды жарайды өздері білер айта кетейік топ дебютін тамыз айында жасамақ ал әзірге олар кю pop әлемін бағындырып түрлі сын мен пікірлерге төтеп беруге дайындалады негізінде qпоп ә, жақын арада болған жағдайдан бұрында ә, сынға ұшыраған болатын ә, және де менің ойымша qю ә, поп әлеміне келген кез келген артист ол сынға шыдау керек себебі сын бар болған және болады да олай болса қыздардың тректерін тыңдап бағаларыңызды беріңіздер сәттілік тіледік